Түркістан қаласындағы Бекзат Саттарханов даңғылында 2019 жылдың қазан айында желілік саябақтың құрылысы басталған болатын. Жоба бойынша демалыс аймағын құру үш кезеңнен тұрады. Мұнда балаларға арналған түрлі әткеншектер, ландшафты дүниелер, орындықтар, жарықшамдар және арықшалар мен бассейн, фотозоналар орнатылған. Ал үшінші кезең бойынша біршама өзгешеліктер бар. Атап айтқанда тамақтануға арналған кафе, суды бу түрінде шашатын субұрқақ және автотұрақ салу жоспарланған. Желілік саябақтың жалпы аумағы 16,8 гектарды құрайды. Бекзат Саттарханов даңғылы бойынан қала тұрғындары мен қонақтарының жайлылығы үшін желілік саябақ салу жоспарланған болатын. Ол жоспар былтыр 2019 жылдың қазан айында жүзеге асты. Яғни желілік саябақ үш кезең бойынша жүргізілуі тиіс болса, қазіргі уақытта оның екі кезеңі толығымен аяқталды. Енді үшінші кезеңі басталып жатыр. Енді қазіргі екі кезең бойынша бұл жерден ашық аспан деген бассейнді көруге болады. Сондай-ақ түрлі пішіндегі орындықтар, жарықтандыру жүйелері, арықтар және оның үстіне неше түрлі гүлдерді, сонымен қатар балалар ойын алаңдарын көруге болады. Енді үшінші кезеңде кішкене өзгеше дүниелерді орналастыру жоспарда бар. Атап айтсақ, аркалы суды бу түрінде шашатын субұрқақ, сонымен қатар тұрғындар келіп сол жерге тамақтану үшін кафелер салу, сонымен қатар автотұрақ орналастыру жоспарда бар. Сонымен қатар одан өзге де жаңа түрлі пішіндегі орындықтар, балалар ойын алаңшасы да болатын болады.